2010 жылға арналған республикалық бюджеттің бекітілген көрсеткіштерін нақтылауға елдің өзгертілген макроэкономикалық көрсеткіштер болжамы негіз болды. Осылай республикалық бюджет түсімдері 181 миллиард теңгеге ұлғайтылып, 8 триллион 759,7 миллиард теңгені құрады. Бұл негізінен мұнай бағасы мен өндіру көлемінің ұлғаюы нәтижесінде мұнайға экспорттық кедендік баждарынан түскен түсімдер есебінен болды. Тапшылық 883 миллиард теңгені құрайды, немесе жалпы ішкі өнімге 1,5% және сомасы 117 миллиард теңгеге өткен жылдың қалдықтарын қамтиды. Нәтижеде 2018 жылға арналған республикалық бюджет шығыстары 417 миллиард теңгеге, бұл қаңтар айында жасалған түзетулерге 417 және бекітілген бюджеттен 425 миллиард теңгеге ұлғайып, 9 триллион 643 миллиард теңгені құрайтын болады.